меня больше всего обидела и почему я сейчас такая агрессивная, скажем так, потому что она на половине процесса в одностороннем порядке, даже мне сообщение не написав, ради уважения, я же устаз ее, устазом, это ее любимое слово, объявляет на всю страну, я не буду участвовать в этом концерте, еще там слово такое подобрала, шоу, что-то в этом роде. Это значит, лучше посмотрите на высокое творчество, да, вот приходите на мой концерт. Скажу еще одну правду. Очень поздно ночью я была в Стамбуле, ко мне позвонил Мейрамбек Беспаев. Я прошу прощения у Мейрамбека Беспаева, потому что это человек, который поддерживает Молю, они земляки. И он сказал: Баян, койсаңшы, ол менің қарындасым. Я Мейрамбека бесконечно люблю и бесконечно уважаю. Что ты хочешь, чтобы не говорить всей правды о ней? Я сказала, мне от него ничего не нужно, и больше ничего не нужно. Я закрою свой рот, я закрою всю правду на нее, я закрою глаза, если она придет, и отработаю то, что должна отработать. Она меня кинула на половине пути. Когда уже я запустила все процессы, когда уже потрачено было как минимум $200 000, он сказал: хорошо, я поговорю. На следующий день она мне пишет: я приду на репетиции, и сделаю так, как вы скажете. Во-первых, она не пришла на репетицию на первую, и все ее ждали, как обычно. Не извинилась, не сказала, ничего, просто не пришла. Когда она пришла ко мне просить прощения, сказала: Моля, я на тебя зла не держу, иди и вымаливай прощение у Бала Мақсатовны. И она пошла к Бала Мақсатовне. Бала Мақсатовна очень долгое время общалась с ней, простила ее, наверное. Но, насколько я знаю, эта боль до сих пор в ней живет. Она до сих пор лечится, уже 15 лет. Недавно мы ездили в Турцию, ей опять прописали таблетки от боли. Шат ушла, потому что она, когда нам надо было ехать на концерт, показала характер. Вот. И ее убрали. Енді қазір қателеспесем, мен Болливудқа кетемін, сол жақта бағындырамын деп айтты ғой деймін қазір, енді сондай нұсқасын естігенмін. Содан кейін ақыр сөйтіп кетті, содан кейін біз Амелия екеуміз деп келіп қалдық. Оказывается, мен Үндістанға бару керек екен, оказывается, мен оқуға түсу керек екен ол жақта. Мен өнер академиясында оқыдым. Сол жерде оқуға түскен кезде Суперстардан кейін Люция апай бір күн айтты: менің Бағым деген шәкіртім бар, осындай кастинг жасап жатыр, қыздардан құралған топ, сол жаққа бар деді. Мен бармаймын деп өзімше болдым. Ол кісі енді қазір марқұм болып кетті. Жоқ, мен айтқанымды істейсің, мені тыңда, сен ол жерге барсаң жаман болмайсың деп, мен айтқанымды тыңда, мен үшін барасың деп, сосын мен осындай күні осындай жерге барасың деп Люция апай жібердім. Мен бардым, мен ол кезде Бағымды танымаймын, Алуа Қонарваны танымаймын. Енді біз Алматыға жаңадан келдік, біз жаңа Суперстардағы продюсерлерді ғана танимыз. Келген кезде сол екі кісі отырды. Шешін деді.